Құрметті көрермендер, подписчиктер, қалайсыздар? В общем, бүгінгі видеода, короче, обновление шыққан болатын. И, короче, обновление шықты наконец-то, и сразу барамыз да. Менде, короче, 14 купон жиналып қалған, короче, дауысын өшіріп тастайыншы ана анимация. 14 купон, короче, мынау бірінші 10 попыткадан түседі дейді. Давайте онда ашып тастаймыз ба? Видео басталмай тұрып, ана келіп лайкымызды басып өтейікші, жеге, по-братски. Так, біздің, ну, все равно тактика істей салайық да, тактика істей салайық. Адамды аламыз, как обычно. Оружиені аламыз да, барып барамыз да. Так, не бар, не бар мына жақта? Гранатыдан не қаяқта? Ё-моё, мынау обновление кімге ұнады? Жеге, сразу неге жазып кетеміз? Е, катана кән, катана, кулак, кулак. А, міне, все, ближний бой. Все, показывает лоб. Жеге, короче, обнова кімге ұнады? Ой, описание деппін ғой, вот қайтадан описание деп қала беремін. Комментарийға жазып кетіңдер, кімге обнова ұнады. Аламыз да, бүкіл эмоцияны жасап шығамыз. О, мынау. Так, барамыз да, ойбай дейсің да, артқа қарай қайтарып жібересің да, барасың да, потом золотой джекпот бір рет ашасың, екі рет ашасың, үшінші рет ашып жібересің да, ана награданы аласың да, и барасың да, бисмилля дейсің да, 10 рет ашып жібересің, и золотой түсті, ебой. Түсті, түсті, түсті деші, түсті деші, түсті деші. Аяқ киім, фрагмент, фрагмент, чего? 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 Телефоным дызылдап кетті ғой. Түспей ма, ема? Түсші, по-братски, братан. Түсші, өтініш, давай, түсші, ранг қоямыз да. Бүйтеміз да, новый сезон дей ма? Аламыз да, неге түспеді, мен соны түсінген жоқпын. Так, тағы да үш рет айналдырып жібереміз. Потом резко кіреміз да, басып тұрамыз да, басып тұрамыз да, бисмилля дейміз да, ашып жібереміз. Тың түспеді. Бисмилля, давай, өтініш, түс, давай, кеттік. Мә, телефоным дызылдап кетті ғой. Давай, енді түсетін шығар. Жоқ, неге? Пожалуйста, Гарена, Гарена, пожалуйста, давай. Енді түссін. Мә саған. 95 лаки, ау, ема, просто ше. Ей, тоқташы, ема, ана жақта түседі деді ғой. Түседі деп тұрған еді ғой, қайда? 10 попытка гарантированно түседі деген қайда сенің? Дневник, обновление. Ема, в общем, жеге, түспеді. Неге? Неге? Гарена, алло, Гарена, бермейсің ба бізге? Ё-моё, тұрды да. Мә, лутбоксты аша салайық, расходники мында. Э, ой, мынаны бүйтіп өшіріп тастайық. Әр нәрсе келді, в общем, әр нәрсе түсті мында. Дино там оружиені джекпотты айналдыруға бола ма екен да? Қарай жүрейік. Жоқ, бұл жақта болмайды екен. Блин, неге түспеді? Бес попытка бар ғой, ё-моё. Блин. Оң қақтанасам болады енді. Дым түспеді, в общем. Мынаны бүйтіп ала салайық. Максимум деп ала салайын. Все. Менде, так, алмаз джек, алмазный купон. Так, мынада 40 ба? Опа, бір набор қосыпты. Емо, әдемі, әдемі. Так, жеге, ана тіркеп лайк басуды ұмытпаңдар. Қыздар, балдар, қыздарды баша, может. Кім біледі? Мынау не? Топливо. А, понял, понял, понял. Анау неде, картада бүйтіп жинап жүретін ше? Сол ғой да. Понимаю. Төрт ақ лаки қалды, ема. Так, жеге, кім егер донат қалай, қалайым десе, донат жасасам, осы купон алуға немесе лайк басып, ана тіркеліп, комментарийға жазып кетіңдер. Давайте, сіздермен болған мен, Шака. Ана тіркеліп, лайктарын басыңдар. Келесі видео стримдерде кездескенше.